Ал, сіз неге жалғыз қалып қойғаныңызды біліп отырсыз ба? Білмеймін, білмей отырсыз ба? Біліп отырым. Мүмкін жобадан кетеді шығар. Бота, қайдан білесіз? Есікке қарап қоясыз, үміткер дейсіз. Бірақ біз бәрін кешіреміз де, тек бір нәрсені кешіре алмаймыз, оны білесіздер ғой. Бірақ бүгін кешірдік. Сіздің үміткеріңізді ортаға шақырайық. Ал, орныңызға жайғасыңыз. Үміткеріңіз келмеді. Білейін, прям жалқы. Шынымен ба? Жоқ, негізі алдынан бері екі күн бойы эфирға дұрыс шықпай жүрдім, бәрі айтып жүрді, сізде сұрадыңыз, неме көңілің болмай жүрді. Негізі өзімнен де кешірім сұрағым келіп отыр мында. Елнар, кешіре көр негізі. Болмайтын зат үшін настроением құртып, андай бір түрлі болып қалдым да, және кеше отырып өз-өзіммен сөйлесіп. Сол үшін негізі көңілім түсіп жүрген негізі. Мойындайын енді, үміткер үшін негізі. Маған бірақ қазір редакторлар бәрі түсіндіріп отыр, енді ол сен бірінші үміткерің деген сияқты. Мен енді бір шын айтайын ба, қалай қуандым мына жерде. Өтірік қуанды деп ойламаңыздар, бірақ шынында жерде бір өзіме бір новый Гелендваген сатып алғандай болдым мына жерде. Маған үміткер келген кезде соншалықты прям өз-өзімді беріп соған кәдімгідей өзімді арнап жібердім да жаңа жерде. Бірақ ол менің ожиданиям да, мына жерде редактор Аян айтады да, это твои ожидания, это не их ожидания деген сияқты. Сөйтіп ожиданиема келмей қалды негізі. Қыздың өзі емес, в целом бүкіл расположение, жаңағы ситуациялар. Мен ойлағам ғой, бірінші үміткерім қандай басында айтқан, мен уже жарты ай өтіп кеткен кезде бірінші үміткерім келеді, мен оны қатты ыстық басамын деп ше. Андай қандай болмасын, енді жараспай тұрса халықтың бәрі айтып отыр да, оны сразу халық мені түсініп отыр екен уже. Жараспайды олар. Ондай болса да мен кішкене сөйлесіп, қандай болса да прям жақын басып нетем ба дегенім, ондай болмады. В целом енді ортада бір нәрсе болды ма, алдында сіз уақыт табатын адам табады деп абуға ма біреуге пікір айтып жатқан кезде 15 минут болса да кездесуге мүмкіндік бар деп осы қатысушылардың біреуіне айттыңыз? Алтай, сізге айтылды ма? Иә, сол есімде қалып қалыпты. 15 минут барып кездестік, бір жерге барып аяқ астынан бір жерге кетіп баратыр екен деп мына жерде кәдімгідей әңгімеңізді айтып отыр едіңіз ғой. Андай көп сөйлесіп, андай бір неткім келді негізі басында. Ол былай болды да, Анна ханым, шыны керек бұл қыз алдында ютубтан әкесі туралы айтты ғой, оның бәрін өшіріп тастағаныңызға қатты ризамын. Соған қатты жынданып жүрмін де, қазір мен спокойно болып тұрмын да, негізі қатты немен келдім, андай бір обидамен болады, андай бір столько отдал, прям ответка ала алмай қалдым да. Сөйтіп жаңағы жерден, осы жерден эфирден шықтық, мен сразу шықтым, номерін алып алдым. Сөйтіп олжас екеуміз тренажеркаға кеттік, тренажеркадан шығып енді телефонмен сөйлесейін десем, сөйтсем жұмыста екен, телефонмен сөйлесе алмаймын дейді, давай ватсапқа жазып жатсам. Сұрап жатыр да, енді мен саған жалпы ұнадың ба дейді да, мен енді не иә дей алмаймын, не жоқ деп айта алмаймын. Сөйтіп сенде какой то бір комплекс бар ма десем, а соған қарағанда ұнамадым ғой деймін дейді да. И каждый сөзде уже андай алып баратыр да, сен жақсы жігіт екенсің дейді да, бір конец қалып баратыр. А мен бірінші үміткерім, блин, өліп баратырмын да, ана каждый сөзін үстіне сөз жазып жатырмын. Сен не істеп жатсың, қай жаққа баратсың, қай жердесің, сайрандамын, ей сайранды күт, қазір мен сенің жанымдамын, қазір келемін. Мороженое жақсы көресің ба, бомба жоқ жақсы көресің ба десем, әртүрлі сөздің үстінен басып, иә жақсы көремін деген уф. Сайранды күтесің ба, күтемін. Да, 15 минут, қанша минутта келесің? 15 минутта. Шын айтайын ба, міне шын айтайын, 5 минутта жетіп алдым. Да такое, прям такси тоқтатында кәдімгі үлкен сумма бердім де, тез пожалуйста, прям жетекші деп жеткеніміз бар. Сол сөйлесіп енді келдім да, енді қызда енді ойладым да, бір комплекс бар, енді жараспаймыз деген сияқты. Сөйтіп барын да кәдімгідей бір деп тұрып эмоциямен әңгімені әкетейін деп жатсам, қарап тұрмын да енді несі андай ответкасы бір күшті айтып жатырмын да әңгімені. Осындай да ответ типа бір күліп тұр да маған, бір не айтып жатсың сен маған деген сияқты. Бір қараймын сөйтіп жатыр, екі қараймын сөйтіп жатыр. Сөйтіп нағыз ну енді не мынау деген сияқты, енді бір никакой отдача жоқ та ана жақта, хотя бы енді подыграть етіп жіберсем де ұнамай тұрса да маған енді болмады ана жақта. Енді шыны керек, енді жаңағы жерде сөйлесіп сөйтіп таңғалтыда қойдық қой біз негізі встречаны. Таңғалтыда да болмады, мен жұмыстамын, кездесе алмаймын. Сөйтіп мен суббота воскресенье неге кетіп қалғанмын, ауылға балалармен демалып. Сөйтіп ол қыз айтып жатырмын да, тайда давай суббота күні кездесейік дейді. Ол жоқ, сен барып келе сал, воскресенье күні кездесеміз деп. Сөйтіп соған кетіп қалсам, енді редакторларға айтып, жаңа сіз айтып жатсыз ғой 15 минут деп, көңіл бөлмейді дейді, сөйлеспейді дейді.
мен енді ауылға кеткен, ауылда свет жоқ. Сөйтіп келдім де, енді давай енді понедельникін таңғы алтыда кездесейік деймін да. Сөйтіп бұл қыз ол таңғы алтыға кездескісі келмейді. Намек чисто жаңағы кафешкаға, сондай жерлерге барғанға. Бұл жерде мен бірақ жаңа жерде кәдімгідей бір не алып шығып алдым, бір урок алып шықтым. Сөйтіп таңғы алтыда болмады. Понедельникін эфирге келдім, прям күттім-күттім шығармады. Прям уже настроением түсті. Вторник күні келеді, келмеді тағы да, бүгін тағы да келмеді. Күткенде жоқ уже мен негізі. Жазғанда жоқ одан кейін. Кездескісі келмеді негізі, бірақ шын айтайыншы, андай мен үшін келгендей болған жоқ ол қыз. Енді прям мына жақта өз-өзін берді, бәрі ана жақта, даже оқырмандарын жазып жатыр да, енді қайда сен өткен, қайда сен өткен бір. Не Инстаграм ашқан жоқ, бір пиар үшін келді десем, не Инстаграмы жоқ. Сонда не үшін келген мен түсінбедім жаңа. Сосын каждый сөзінде жаңа неге әкесіне қарай ұмнетіп сайтты, және қазіргі айтатын сөзімді қиып саса екен деп айтып сұраймын да редактордан. Негізі маған бүйтіп айтады, жаңа көп сөзінде енді бір артына бір сөз тұр да. Жылысынан кірдім, сөйтіп жылап жіберді да жаңағы енді көп ішкі заттарын айтты. Айтайын, ана қыз ашық қыз, тұйық қыз емес. Ашу оңай. Және мен үшін ол ашу деген қалай есте, қыз жылап жіберіп саған көп затын айтып жатса деген, сол маған ашылып сөз деген сөз. Жоқ, тура соның артында тағы да тұр екен. Енді тиісіп бастадым. Сөйтіп бір эмоционалды подъемға шығарып, қазір айтсайшы. Енді бұл қыз жоқ қой, өзі жоқ болғаннан кейін өзі естіп қалсыншы қазір бір затты не үшін. Жоқ, мен қазір дальнейший мен өзімнің үміткерлерімді күтемін ғой енді. Соған айтып қалайын деп едім, осы жерге қосып. Сол жерде жаңағы бәрін әкесіне қарай нетіп жатыр да, енді сүйіп жатыр. Например, если енді эфирға келсе, типа, енді. Бірақ ол өтірік, сразу айтайыншы, негізі енді эфирға шықсаң, жаңа жігітті, ну, мені тауып аламын да, үш күнде типа жоқ қылам деп. Сөйтіп айтқан. Бірақ ол өтірік, шыны керек мен үшін келген жоқ ол ана қыз. Және осы жерде айта кетейін деп едім, ана хан мына жерде жаңағы талаптарыма қосқым келеді негізі. Таныстық тоқтады енді өзіңіз білгеніңіздей. Мен үшін маған келетін қыздарға айтайын деп едім негізі. Бірінші встреча таңғы алтыда строго суық, ыстық болсын, суық болсын. Бірінші встреча таңғы алтыда медеу. Екінші встреча, то есть, және мына жерге келіп жыласаңыздар, бірінші встречада келіп жыласаңыздар, немесе мында өлең айтып билесеңіздер, сразу мен френд зонама кіресіздер. Соны айтайын деген негізі. Жақсы, сендер былай жасайықшы қазір. Үлкен монолог болып кетті ғой. Егер де өзіңізді таңдап келетін үміткерлер болса, ортаға шыққан кезде өзіңіз тағы да талаптарыңызды қоса жатарсыз. Енді менің түсінгенім бойынша таныстық тоқтады, иә? Тоқтады ғой. Жалко. Тоқтады. Конечно. Олай болса, біздің түсінгеніміз дұрыс. Таныстық тоқтады. Ал дәл қазір біз шымылдықты жабамыз. Ал шымылдық жабылды, оны қалай түсінеміз? Честно? Да? Точно? Сізге үміткер келді. Честно? Сөзіңізді бөлгеніміз ғой. Сөзіңізді бөлгенім сол, талаптарыңызды қазір тағы да үстіне қосылатын болса айта жатарсыз дедім. Демек, таныстық тоқтады, біз шешіміңізді қабылдадық. Бүгін бірақ өзіңізді таңдап келген тағы да бір ару бар. Енді өзіңіздің жаңа іште тұрған дүниелеріңізді айта жатарсыз қазір. Сұрақтарыңызды дайындап отырыңыз. Бұл жолы қандай ару келді деп ойлайсыңдар? Көңілінен шыға ма, шықпай ма? Қарсы алуға дайынбыз ба? Қарсы алайық, келіңіз. Сәлеметсіз бе? Бір болайық жобасына қош келдіңіз. Қош көрдік. Дауысыңызды сәл шығарсаңыз, иә? Естілет микрофон ұстамай қойыңыз, тек дауысыңызды шығарып өтсеңіз. Есіміңіз? Аяулым. Аяулым? Иә. Өте әдемі екен есіміңіз. Жасыңыз нешеде? 18-де. 18? Иә. Оқисыз демек, иә? Иә. Қайда оқисыз? Энергетический колледжде. Студентсіз? Студентпін. Сабақ басталды, бәрі дұрыс па? 4-ші курс, соңғы курс. Төртінші курс. Иә, онлайн. Жақсы. Төртінші курс болса, онда кейін тұрмысқа шығуға дайын екенсіз ғой. Қолда диплом болса дегенде, енді біздің жобамыздың басты мақсаты сол ғой. Бізде енді қаншама жігіттер бар, әлі де үміткерлерін күтіп отырған, бірақ сіздің таңдауыңыз Эльнарға түсті. Не себепті? Ұнайды. Ұнайды. Ұнайды? Несімен ұнайды? Күлкісі, сөйлеген сөздері.
Ақмақ деген сөздер мұнай ма? Иә. Біздің қатысушыларға үміткер ұнады ма? Иә. Серьез? Мерейдің шапалақтап отырғанын байқаған Наргиза қызға емес маған қара деп айтып жатыр. Қалай, қалай, былай қарайсыз ба, былай тіке қарайсыз ба, турасынан? А, болды. Наргиза, терең демалыңыз. Үміткер Мерейге емес Эльнарға келді. Сондықтан таныстықты жалғастырсақ. Енді Эльнар, өзің сұрақ қоя беріңіз. Жаңа энергетиканы әлі қайта алмай отырмын бір. Болды, ол артта қалды, жаңа қадам жасалды. Таныстыққа бет бұрыңыз. Сәлем, айылым. Саламатсыз. Ох, мына жерде енді. Өзіңіз туралы кішкене ғана айтып кетсеңіз. Көп айтпаңыз. Семьяда қаншаусыз, қай жерденсіз негізі? Ұзынағаш ауданынан болам. Семьяда екі қызбыз, мен ең үлкенімін. Сестренкам бар. Демек, атандаңыз жас, иә? Иә. Нешеде жастары? Анам 40-та, папам 50-де ма? 50-де. А, жап жас екен атанаңыз, иә? Алматыда тұрып жатсыздар, иә? Или Ұзынағаш деген осы жерде? Жоқ, қазір мен қыздармен Алматыда тұрып жатырмын өзім. Қыздармен? Иә. Қанша қыз болып тұрасыздар? 3 қыз. Ауыл қыздары немен айналысады? Ол қыздар жұмыс істейді. Жұмыс істейді? Иә. Қай жерде жұмыс істейді? Ол жағын білмеймін. Ау, білмеймін? Иә. Уайымдап жатқан ғой енді, қандай қыздармен тұрып жатыр деп, таныспай жатып мына жерде. Сіз аяулын бетпердеңізді шешіп тастасаңыз болады, өткені дыбысына шар шығып жатыр. Сосын мүмкіндігінше кішкене дауысыңызды шығарып сөйлеңіз. Эльнар? Өзіңіз немен айналысасыз, негізі нені жақсы көресіз? Көресін. Нені? Қандай хобби, немесе немен айналысқан жақсы көресін? Таза ауада серуен дегенді, музыка тыңдаған, кино көргенді. Музыка тыңдағанды, өзің музыка өлең айтпайсың ба? Жоқ, айтпай. Білесің ба? Жоқ. Қашыңдан бер қарап жүрсің эфирді? Және сенің маған үміткер... Бірінші айтпасы жаға, қашыңдан бер көріп жүргенді? Бастаған кезде көрген, бір апта, одан кейін қол тимей кетті. Осы соңғы аптада көрдім. Маған үміткер келген кезде көрдің ба мені? Үміткердің алдында негізімен келейін деген үлгермей қалдым. Я бы все бұны аяқтан неткенімді саған арнар едім, білейін. Енді әр нәрсе сәтімен, мүмкін уақытты қазір келіп отырған шығар енді. Эльнарға сұрағыңыз бар ма? Бұл кісі сөйле десең сөйлей береді негізі. Сізді де тыңдап естігіміз келіп отыр. Руыңыз қандай? Жалайыр. Жалайыр, өзің? Шапрашты. Шапрашты? Иә. Сен осы жерде оқисың ғана, иә, болды? Иә. Сен білесің ғой, мен үміткерге кезде қандай-қандай сұрақтар қойғанымды? Примерно, иә. Примерно көрдің, иә? Мына жерде отырған кезде, ешкімге ұқсамайды сұрақтарым, бір түрлі сұрақтар шыны келген кезде. Басым ауытқып кетіп, бір нәрсем айналысып кетіп, бичевать етіп кетті деген кезде. Сен қалай қарайсың ондай сұрақтарды негізі? Сондай сұрақтарға қалай жауап берер едің? Нормально, жақсы. Ау. Жақсы. Вот давай мен саған жаңа жерде сол сұрақты қояйын, саған қандай ғып атет берер едің? Екеуміз дальнейшем. Сіз, Эльнар, жақсылап ойланыңыз. 18 жасар қызға сондай сұрақ қоюға бола ма, болмай ма? Қазір қашып кетпесін. Я, кішкене ойлана тұрыңыз, сізге мүмкіндік берейік, ал бізде жарнама. Эфирде бір болақ жобасы біз жалғастырамыз. Эльнарға бүгін үміткер келді. Шымылдығы әзірше жабық. Жаңа енді ойлан деп айттым ғой сізге. Дұрысынан бір сұрақ қойсаңыз. Ана ханым, жаңа енді не бітті ғой, жаңа ой жарнама басталып кеткен сол кезде шет-шетіме қарап тұрмын да, бәрі бүйтіп отыр да, прям қазір настроим қатты көтеріліп тұр. Шынымен де қатты көтеріліп тұр. Рахмет бәрілеріңе. Енді осы жерде сразу мына сұрағым, аяулым, қара, екеуміз көшеде кетіп баратырмыз ше? Көшеде кетіп баратырмыз, бізге қарама қарсы Абылай деген жігіт отыр, ана сол жақтағы хиджабтағы қыз отыр, соның жанында Абылай деген жігіт отыр. Қолыңызды көтеріп қойсаңызшы. Иә, осы жігіт туралы айтып жатыр. Осы жігіт екеумізді көреді және саған қарап мен туралы не деп ойлайды деп ойлайсың? Абылай аяулымға қарайды да, мен туралы не деп ойлайды деп ойлайсың? Қандай жігіт екен деп па? Сіздің қасыңызда Эльнарды көрген кезде Абылай не деп ойлау мүмкін?
Аблайын ойын білмейм ғой мен. Ау? Аблайын ойын білмейм ғой. Жалпы енді өзіңіздің ойыңыз ғой енді, білмейсіз ғой енді, бұл кісі психологиялық тұрғыдан сұрақтарды жақсы көреді. Жалпы өзіңіз елестетіп көріңіз. Кез келген нәрсені айта берсеңіз. Түсіндіріп жіберейінші. Бізде Аблай деген жігіт өзін, ну, не да бұл, скрывать етпейді, өз-өзін жақсы көреді, және өзі бір красавчик санайды осы жерде. Өте красавчик деп санайды. Және сол енді бұл, мен де нетем айтам, бұл бала енді кәдімгідей бір сымбатты адам да. Сол енді ойлағым келеді, бұл саған қарайды да, екеуміз енді қол ұстасып бір жерде кетіп баратын. Сол кезде ана жігіт қарайды да бізге, енді мен ойымша қыз деген ол бір еркек адамның бір визиткасы деп ойлаймын. Сол кезде мен туралы Аблай не деп ойлайды саған қарап. Маған сондай сұрақ қойса, мен айтар едім. Жоқ, өзі жауап берсін, сіз асықпаңыз, жауап бермей тұра тұрыңыз. Сізге қарайды да Эльнар туралы не деп ойлайды ер азамат? Жақсы адам деп ойлайды шығар. Тәрбиелі, жақсы, сырт көзге. Сыпайы болмай сразу айтты, красавчик деп. Жарайды, аяулым. Мен сыртқы келбетіне деп тұр ғой енді әңгімесі. Мен негізі... Жақсы жігіт деп айтады дейді. Рахмет. Мен негізі басында талаптарды естіген жарсың, иә? Әдемі, жартылай ақымақ деп, мудрая деп. Соны сенен сұрайын деп едім негізі. Сенде қандай талап бар? Еркек адам деген қандай болу керек сенің образыңда? Қалай елестетесің негізі нағыз еркекті? Айтқан сөзімде тұра алатын. Ответственный. Сыпайы. Болды. Негізі өзіңде қандай талаптар бар? Өзімнен үлкен болса сол. Өмірге деген көзқарас жақсы болса. Мамаға дегендей ма? Өмірге дейсіз ғой. Өмірге. Өмірге деген көзқарас. Ата-анасын сыйласа ең бастысы. Болды. Негізі жаңа сұрақ қойып отыр, не сынады деп. Негізі былай өз тіліңмен айтқан кезде бір болады ғой, бір мимикасы бірнесе сынайтындай. Бір толқығаны ма, иә. Күлкіңіз. Күлкіңіз ұнады. Рахмет, рахмет. Сызылып қалады дейді бірден. Жоқ, былай жасайықшы, бұлар қазір отырады, 5 сағат сызылып, бір-біріне сен бүйткен де сен бүйткен деп қатысушыларға мүмкіндік берейік, Назерке. Қош келдіңіз. Жалпы үй шаруасына қалайсыз, тәтті тағамдарға, тамақ жасауға қалай қарайсыз? Тамақ жасай аламын. Кез келген тамақ жасай аласыз ба? Мысалға, теста нан илеу, бауырсақ деген сияқты. Нан илей алмаймын бірақ. Жарайды. Қалған бәрін жасын. Жақсы. Ештеңе етпейді, үйреніп кетесі әлі. Жақсыз ғой. Алтынай. Аяулым, талғамыз өте жақсы екен. Күшті ер азаматқа келіп отырсыз. Негізі Эльнардың айтқан әр сөзінің мағынасы бар, адамгершілігі жоғары ер азаматтардың бірі деп айтам. Енді Эльнарға сұрағым бар еді. Эльнар, сен жаңа айттың ғой. Қыз бала негізі кітап сияқты құпия болған жақсы ма? Ана бірінші кездесуде әлде сен жаңағы күнде бір қырын ашып білген қызықтырақ бола ма? Әлде бірінші кездесуде бірден ашыла салған дұрыс па? Жалпы әлде жаңағы қалай бар, солай болған қыздарды қабылдайсың? Иә, маған ескіріңіз керек, когда ондай подыгрывать етеді ғой. Жоқ, мен де подыгрывать етемін ондай затқа. Именно андай бір ситуациялар болады ғой, енді бір қалай айтсам болады, ар жағында біліп тұрады ол не екенін, например, бір сөзбен айтқан кезде мен искренне адам керек, және қандай бар сондай болып көрсететіндей. Бірден ашылу керек, иә, қыз ба? Бірден ашылғанда? Ну да. Потому что мен өзім сондаймын, барам да сразу. Жігіттер, не сендер кішкене сұрақ қойып, сендер енді білмей жатыр ғой мына жерде ер азамат. Абу, бір сұрағыңызды қоясаңыз. Сәлеметсіз бе, қош келдіңіз. Күшті менің жақын досымды таңдап келіп отырсың, талғамым күшті екен. Мынандай сұрақ қойғым келіп тұр. Күнде бір тамақ жей беруге қалай қарайсың? Онша емес па? Просто біздің елдер күнде грешка жейді, грузинкамен. Соны айтып отырсам ғой. Сондай бар ма? Иә, күнде грешка жейді. Жалықпайсыз ба? Енді Анна ханым өзім ана енді жалғыз тұрамын дегендей өзім енді тамақ жасап үйрену керек болды енді өзім. Сөйтіп енді не тамақ жасап үйрену керек болғаны енді правильный питаниеда бастадым. Сөйтіп басқа тамақ жасап білмеймін, сол грузинкамен жаңағы. Бірақ айтыңдаршы, қалай жасаймын? Жоқ, Абу, сіз астарлап бірдеңе сұрағыңыз келді ма? Тамақпен байланыстырып, жоқ, жайғанды тамақ туралы сұрадыңыз. Тамақ туралы бір прикол жайлы сұрағым келді. Қыз баласына қатысы жоқ қой ешқандай? Жоқ, ешкімге қатысы жоқ. Бұйырса, аяулым, мен саған жасап әкеп беремін. Ал енді мен ойлайым, танысатын уақыт келіп жеткен сияқты. Шымылдықташамыз ба? Мынандай болса екен, премьер ғой.
Элина! Сотка просто. Анахан. Кішкене ұялып қалды ғой қыз баласы. Не болды? Сіздің эмоцияңызды көріп те жүрміз ғой, тура осылай болады деп ойламадым мен. Она красивая. Она очень красивая. Қазақша? Ой, әдемі екенсің осы жерде. Бәрінен кешірім сұраймын, Анахан, сізден сұрасам бола ма? Не болды? Қанаш, қатысушылар! Жоқ, білейік та, тыңдайық, не айтқыңыз еттір? Қазір айтпасам, өкін кететін сақтың бүгін екешке қарай. Қазір? Айтыңыз. Өзіңізге сенімді сіз ғой, а? Сенімді мін. Айтыңыз. Мен жұм боласын. Қызым боласын. Аяулым тұрыңыз. Шын айтан емін. Не айтам? Яма жоқ па? Жұбым деген қызбен жігіт болып жүрейік дегені ғой. Естірсін ба? Мұм. Е? Ойнамай шыма. Яма? Ойнамай. Өзіңмен арысты, бойымда танысты, жайнаған көлдей тұрдым сен, жағада тұрдым сен. Жаз еді күлгімде, қайдасың бұл күнде, сен үзде Абу, аласаңыз. Жоқ, тұра тұрғыз сіз, әйелдер. Өзімен өзі қуанып жүр бүксі. Қыздан сұрайықты. Қыздан білейік та, я дедіңіз ба? Қызбен жігіт болып жүргенге ұсыныс жасады дәл қазір біздің жігіт. Мен қазір жүрегім жарылып кетеді. Еще бір 10 секунд малша етесің. Бізде мысалы менің білуімше 4 маусымда ондай жағдай болмаған. Үміткер келген кезде кездеседі, бірінші рет, екінші, үшінші, одан кейін ұсыныс жасайды. Ал сізді бірден көріп, ұнатқан болып тұр. Я деніз ба, жоқ деніз ба?
енді қазір үйленеміз, той болады деп тұрған жоқ. Қызбен жігіт болып жүріп көрсек деген ұсыныс жасады. Жарлат қазір точно айтамын. Өзіңіз келдіңіз ғой, енді ұнатып келдіңіз. Иә? Сондай ерекше жағдай орын алып жатыр. Бір болайық жобасының 4-ші маусымында 2-ші жұп. Элнар және аяулым. Құттықтаймыз. Өзімді шынды айтсам, не айтарымды білмей қалдым ғой. Мына жерде ұсыныс жасағанда бір ерекше етіп жасаушы еді. Бірақ енді жүрекке әмір жүрмейді деп өзіңізді таңдап отыр. Мысалы, біз ештеңе айтқан жоқпыз, сізді көре салысымен сондай сезімге беріліп отыр ғой Элнар. Шымылдықта ашып, сіз осы шымылдықта ашу, ашпау дегенді қатырады екен сіз осы жобада. Айтыңыз енді. Не айтам? Қандай сезім, неге тура дәл қазір? Не айтайын? Қандай сезім айтыңыз, неге қазір айтқыңыз келді? Неге бір кездесіп көрмеске? Мен анахан енді представлять еттім да. Вот прям, вот как я представлял, андай не слишком такая вульгарная и әдемі болғанда қаладым. Вот прям она такая, то есть момын деп айтам мен, ну андай не вульгарная слишком андай. Нәзік. Не деп еркелетсем болады сізге? Нәзік қыз. Енді қыз кішкене ұялып отыр, дегенмен енді таңдап келгеннен кейін жігіт сізді қатты бірден ұнатып отыр, сондықтан өзі сондай бір эмоционалды жігіт та, қатты қысылмаңыз. Ал енді біздің Беканың сыйлығы осыныз деген түсі болмайды ғой. Баста, мотиватор! Мен сразу айта салайыш, бір жабайы болып көрініп тұрған шығармын, бірақ шынымды айтайыш, өмірімде бірінші рет осылай жасап тұрмын. Шыны керек, мен ойлағандай қыз келді. Өте қуаныштымыз, көрініп тұр. Енді өзіңізде айтып өтіңіз, мен түсініп тұрмын, сіз қыз бала болғаннан кейін жап жасыз, мүмкін таныстарыңыз, ата-анаңызда көріп отырған шығар енді. Бірақ күтпеген жағдай орын алып жатыр. Енді өзіңіз ұнатып келген ер азамат сізді бірден көріп, сондай сезімге беріліп жатса, ол әрине қуанышты. Сізге қалай болды? Қорқып кеткен жоқсыз ба? Қорқып кетті. Айтыңыз енді өзіңіз. Кішкен шошқалым. Бірақ, я дегеніңізге қарағанда қуанып отырсыз. Я? Сырттай ұнатып келдім ғой енді. Андай, бір болады ғой, бір сразу тигрлар жата. Набросаса, жоқ. Жоқ, егер де бұл жобада нақты сіздер қатысушы болып келіп отырғаннан кейін нақты қадам жасап отырсыңдар ғой. Демек, жаңа өмірге қадам жасалды. Қазір мысалы қыз баласына жақсы көзқараспен, болашаққа бірге қол ұстасып жүрсек деген оймен жасалып жатқан дүние, мына жерде ешқандай мазақ та емес, өйтіп ойлап қалмаңыз. Жігіттің өзінің таза ниетпен жасап жатқан сізге сезімі. Сондықтан дұрысынан қабылдаңыз. Біз де сізді осындай жерде көргенімізге қуаныштымыз. Елнар шын мәнінде анау-мынау қыздарды ұната қоймайды. Өзінің талабын айтып жатыр осы күнге дейін. Сондықтан мен тек қана сіздерге бақыт тілеймін. Бір-бірлерін әлі танымайды, бірақ осыны шасалған қандай қызық. Жанерке, не дейсіз? Аялым, қош келдіңіз. Шынында айтсам, өте қуанып отырмын. Әрине, бұл жақта қуаныш болса, барлығымыз ортақ боламыз ғой. Бірақ деген нәрсе бар да. Жалпы жұп болу дегенге Елнар өте үлкен жауапкершілікпен қарау керек деп ойлаймын. Саған аялым... Осы жерде тоқтатып сені сұрай етейінші. Негізі сен... Например, ұнатып жатсаң жігітті деген сияқты. Негізі өзің қанша уақыттан кейін ер азаматпен танысқан үйленгенге дайынсың? Ой, бірден қатырдыңыз ғой Елнарсыз. Ну, енді сен өзің ойынша. Мына жерде не істейік, біз Сахина іздеп кетейік, Бека қайдасың деп. Қатты қорқытпаңыз Елнар өтіп. Жоқ, негізі қанша уақыт өту керек? Бір-екі жыл шығар. Енді ойлайым, Әлінар үлкен жауап кершілікпен қарау керек деп, өйткені аяулым бір жағынан
жастықпен, ақмақтықпен, я деп айт қойды ма деп ойлаймын да, өткені адам деген, сен аяулымның жайғана сырт келбетіне, сонда нәзіктігіне қызығы отырсын деп ойлаймын да, ең бастысы біздің қалайтынымыз ертең, главное, жүрегін жаралап, жылап қалмасаң, не, например, аяулым болмаса, сен өзің дегендей, көңілің қалып қоймаса бір-бірлеріңнен, сондықтан кішкене асығыстық жасадым деп ойлаймын, өткені қыз бала үшін де жауап беру бірінші кездесуде, жауап беру өте, енді қиын жағдай ғой, қиын жағдай тіреп қойдың деп ойлайым қызды. Бірақ аяулым бірден я деп айтқанында кішкене қосылмайым. Енді Жанерке жет өлшіп бір кесетін қыз бала ғой, өзіне 5 рет қадам жасалды, 5-шісінде ғана көнді ғой. Сондықтан аяулымға айтып жатқан пікірі ғой. Абылай, не дейсіз? Негізі, қош келдіңіз. Мен бірінші қадам осы жұптыққа негізі дұрыс емес деп ойлаймын, өйткені бір-бірін танып барып нетсе екен деп ше, өйткені үйдегілер негізі біле ма сол жерге келгеніңізді? Мама, папа біле ма? Мамам біледі, папам қарамайды. Негізі үйдегілер білсе, бұл бала тұштақай деп ше, неге келесі маған? Жоқ, негізі деймін да, сондайда көбінесе папасына ұқсатып алады ғой, папаң ұқсатқан, ұқсаттың ба негізі өзің бай? Көбісі папама ұқсаса екен, андай күш білекті, жаңағы көбісі сөйтеді ғой, мысалы ағасына ұқсатады деген секілді. Иә, ұқсастық бар ма? Сіздің таңдауыңыз бен үйдегілер таңдауы қарсы болмай ма? Негізі, Елнар, негізі ол қызды кішкене танып, біліп барып ұсыныс жасауың керек еді. Негізі менің ойым да, қыз да сені танып біледі, сен қандай адам екеніңді да. Сен де бірақ өзің бөлек әлемсің ғой негізі. Жоқ, сені түсіну қиын, честно бар ғой, сен ортаға шығасың, мына жерде сөйлеп отырасың, мен сені дым түсінбеймін. Шынымды айтайын бар ғой, честно брат. Мен де түсінбеймін брат. Мен бағана шықтың да кешір дегенді айттығанын түсіндім, болды ештеңе түсінбеді. Басым маған түсінің ба, иә иә дей бердім, әйтеуір білмеймін неге. Енді білмеймін, бақытты болыңдар, енді не деймін басқа, бірақ сонымен сонда да қате деп ойлаймын, кішкене бір біріңді түсініп біліңдер. Потом мына жақта қолдап жатқан біреу бар ма? Жақсы, Або жаңағы костюмін әкеліп беріп жатыр. Або? Мен Елнарды осы жерде қолдаймын. Менде де үміткер келген кезде прям осындай чувство болған жоқ, бірақ ұнату сезімі менде де бір көрген кезден пайда болды да. Бірақ мен ол кезде өзіме өзім уверен болған жоқпын. Қыз жағынан көрейін деп айттым да. Бірақ қолдаймын, қыз баланы ұнатып тұрсың ба, қыз да сені ұнатып келіп тұр. Бақытты бол бауырым. Жақсы, Ерасыл. Аялым, қарындасым, қош келдің. Өзім ұзынағаштықпын ғой. Таза қарындасым болып тұр шапыраштыда. Енді мен оқығаным былай да, адам ғашық болу үшін 0.8 секунд болса, сол жақсы көріп қалуға болады дейді, бірден ғашық болуға. Бірақ мен ондайды білмеймін, өзім сезінбедім де, нақты айта алмаймын. Мына жерде айтатыным, енді асығыстық мүмкін болып қалуы да мүмкін, ал бірақ осы жерден жұп ары қарай жалғасып, керемет үлгілі осы жерде жұп болып, ертең шаңырақ көтеріп кетіп жатсам, мен қатты қуанышты боламын Елнар үшін. Әумин, әумин, айтқаныңыз келсін, енді оны уақыт көрсетер, экспо. Ана ханым, енді керемет болатқаны қажағым шешіп тастадым да тауа. Мен Елнарға айтатыным, Елнар, молодец, керемет, кәдімгі өз іштегі жүрегін сезімді айтып сол қызға. Мен де өзімде шоктамыз бәріміз қарағанда, не ожидали дегенде. Жанерке, иә, сен 4 өшіп, 8 өшіп бір қадам жасайтын қызсың, но адамның жүрегі бол, енді өзі қалап жатыр, өзі мысал ретінде жүрегі жақсы өретін қызы, ойдағы қызы, соны типажын деп тұрғандай, соны көріп тұр да, сол себепті мен сенің досымсың, сен менің подругамсың, білемін, сол себепті оған қатты айтатындай керек емес. Жоқ, экспо бұл жерде мен Елнарды кінәлап тұрған жоқпын. Аяулым кішкене қыз баласы ғой, қыз баласы тұрсай. Мына жерде семьялық мәселелер орын алып жатыр. Олжас жағаласып кетті. Олжастың пікірі қандай болар екен, жарнамадан кейін білетін боласыздар. Эфирде бір болайық жобасы біз жалғастырамыз. Жаңа ғана Жанерке мен Олжас микрофонға таласып қалған еді. Экспоның пікірінен кейін Олжас қосарыңыз бар ма? Ой, пырмай, ай, бет бердесің. Не дейсің ғой? Жоқ, мен ештеңе демеймін. Жаңа айтқым келіп отқаны ғой, подругам дейді да. Сен енді қой подруга деген жайлап, жеңше деп айтып бастай беріңдер. Жастар кіші ғой. Енді ана ханым, ана ханым. Енді, как говорится, экспо против отбасы ғой. Қазір шешсең, қажаң, шеш, қажаң, шеш, қажаң. Тағы не жасайын деп жатсыңдар? Кім? Ойнап айтамын, ана ханым. Енді көптен араласып кетті, міне 300-ді араласып кеткен не ғой, подругам ғой енді. Жеңешең, жеңешең. Жеңеше деймін ба не? Жеңеше деп айта беріңіз.
Енді анахан айтып кеткендей жана жанерке айтқандай просто енді бір өлшеп сегізет өлшеп бір қадам жасайды ғой. Мен өте қуанып тұрмын енді осыдан керемет жұп болатқан. Енді алдағы уақытта сендерге тілейтін ең бақыт, денсаулық, енді аман есен халықтың алдында жүріп ең жақсы жұп деп атауға тілектесмін. Сендердің арқастарына, басқалардың қастарына бірге болсын деп. Сол себепті ары қарай жеңеше давай. Ай, болмай, молодец, енді жақсы болды. Енді мына жаққа пікірімді айта кетсем бола ма? Әрине, кім жанеркенің айтып отқан дұрыс, жанеоканың айтып отқан дұрыс. Жаңағыдай жеті рет өлше бір рет кескен деген ол негізі ойланып істелген дұрыс қой, Анна ханым. Бірақ кейде аяқ асты шешім қабылдағанның да берекеттірегі болады. Осы жерде мен Эльнарды қолдағым келіп отыр. Нағыз ер азамат ретінде көрді, ұрды, бірді болды тек. Жаңа темірді қызған кезінде соқ дегендей өте жақсы қадам жасадың. Прям енді мынау тарихта болмаған нәрсе. Егер осыдан кейін жұптық өмірлерің отбасылыққа үлесіп кететін болса, тарихта болмаған зат жасайсың. Тек қана осы бір болайық бағдарламасын, жалпы тарихта болмаған нәрсе жасайсың. Бір көргеннен ұнатып сөз салып, дальше отбасылық бітсеңдер. Сондықтан екеуіңе тек қана бақыт тілеймін. Жұптарың жазылмасын. Бақыт толыңдар, в общем, сендердің жолдарыңды бізге берсін деп айтады. Әзірше жұп бола қоймаған Олжас пен Жанеркенің пікірін естідік. Енді мына жерде шынды айтсам мен өте қуаныштымын Эльнар сіз үшін. Жақсы қыз баласы келіп отыр. Бірақ енді айтып жатырмын ғой жаңа бірнеше рет айттым. Кішкене қысылып та ұялып та отыр. Себебі сіз эмоцияға беріліп сонша қатты маңдайынан сүйіп құшақтағаныңыз мүмкін біздің көрермендерге бір ерсі қылық деп түсініп қалуы мүмкін көпшілік. Мен де солай ойлап қойшын. Негізі жаңағы жерде енді қызды мен шын сезіп тұрмын да что бір шошытып алған сияқтымын прям ал бірақ жаңағы жерде бір қатты құшақтап неткенім бәрі болғанда енді жаңағындай кім кенже деген сияқты да ағалар бар енді ата анасы қарап отыр енді мынау не болды мынаған 23 жаста ойлашы енді 18 жас 23 сөйтіп мына жақта келіп құшақтап сіздерден кешірім сұраймын енді мына жақта бір бұл неде эфирда мен өз өзімді нетемін да андай ішкі дүнием бәрін көрсетемін чтобы халық білетіндей ал негізі былай өмірде ондай жабай емеспін менде андай бар ғой бір ребятяйничество деген бар серьезность деген бар жаңағы эмоционал бір өзімде бір баланс бар да и жаңа жерде шын айтайын сіздің қызыңызды көрген кезде енді ұстай алмадым шын айтам мен ұстай алмай қалдым өз өзімді потому что всегда мен бір нәрсе чувствовать етіп тұрған кезде соны алмасам бір потом барып неге оны істемеймін деп бір қайда уверенность деген сияқты сол үшін сіздерден кешірім сұраймын енді қызыңызды прям қатты құшақтап неткенім үшін бүгін тегі жаңа кешірім сұрау күні болды ғой Эльнар кенжеден кешірім сұрады қыздың ата анасынан кешірім сұрады деп жаңағы бүгін Эльнар тағы да кімнен кешірім сұрайды деп аңдатпа жасап жіберсең білмей қалатын болдық қой мына жерде маржан сіз жарнама кезде маған сөз беріңіз деп едіңіз айта қойыңыз осы тұрғыда өзімнің немді айтып кетейін дегенім Эльнар жас қыз келіп тұр жасы небәрі 18-де әлі балапан яғни ол балапаннан тауық істеп шығаруға болады өзің қалағандай дегенім ғой өзің тәрбиелеп алатындай жақсы қыз келіп тұр жалпы сол себептен алдыңа келген алтын балықты жіберіп алма осы балықты ұста да ары қарай сен де лыпылдап балық болып жүре бер дегенім осы маржан пікір айтса білмеймін адамды құспен де теңейді жануармен де теңеп кетеді жоқ ондай емес ренжімеңіз мен жай ғана оны әзілдеп әзілдің астында расымен де бір жақсы не жатыр сол себептен ренжімеңіздер өтініш бақытты болыңыздар ары қарай енді жұптарыңыз ажырамасын деп айтқым келеді Эльнар саған рахмет бәрі күлдіріп отыр мен үміткерімді рахмет жақсы жақсы рахмет Біржан көңіл күйіңіз бәрі дұрыс па жұрттар мына жерде жұп болып жатыр қосылып кетіп жатыр дегендей ғой біздікі жақсы иә сұрақ қойып кетейін деп едім мына қыздың көзіне қарасам бір не болып кетті деген сияқты болып отыр да куда я попал деген сияқты бүйтіп көзіне қарасам ше бір шошытып алған сияқтымыз осыдан кейін ата анаңыз үйге барғанда қарсы болмай ма жаңағы Эльнардың жаңағы бірінші эмоциясына жаңағындай ата аналарыңыз басқа көз қараспен қарамай ма әлі түсінбей отыр иә әлі де шок болып отыр өзінде просто қыздың көзі сондай дәу
шок болып тұрған жоқ қой, бәріне дайындалып келген сияқты. Ата-анасы деп жатырық бағаннан бері. Ата-анасы көне ма деген сұрақ көп қойылып жатыр. Енді қыздың өзі көніп тұрса, ата-анасы 100% көнеді ғой, бәрі қызға байланысты ғой деп айтқым келеді. Бізде бүгін айтып жатырмын ғой, ренжімеңдер, қыздар, жігіттер талқыланатын мәселелер өте көп. Ең басты біздің Эльнар бақытты қызды білмеймін, қазір өз-өзіне келіп алатын шығар, шай ішіп мына жерде асықпай не болып кетті дегендей. Бірақ енді ресми түрде жұпсыздар. Дәл солай. Сондықтан мен ойлаймын, Эльнар, кішкене қыз баласымен сөйлесіп, сыртта отыра тұруға мүмкіндігіңіз бар. Жобадан қуып жатқан жоқпын. Қызбен шай ішіп келіңіз барып, сосын бір айналып келесіз, әйтпесе кішкене ұят болады. Қонағымызды шығарып салайық.